Екі рет есе жіберсек те топтан шығуға мүмкіндік бар. Шотландия төрінде теннистен командалық әлем чемпионаты жалғасып жатыр. Қазақстан құрамасы алғашқы ойындарда жеңіліп қалды. Соған қарамастан тізімде әзірге үшінші тұр. Яғни жерлестердің ендігі тағдыры қарсыластардың ойынына тікелей тәуелді болмақ. Жарыс алаңында жүрген әріптесім Аслан Қаженов жалғастырады. Мен қазір Шотландияның ең ірі қаласы Глазгода және ондағы ең ірі спорттық сарай Emirates Arena'nın маңында тұрмын. Бұнда бірер күн болды халықаралық Дэвис Кубогы өтіп жатыр. Бұл теннистен ерлер арасындағы командалық бәсеке. Бұрын енді халықаралық болатын, қазір оны әлем чемпионаты деп те атауға болады. Өйткені өзгертілген форматы бойынша әлем үздіктері бір жерге жиналып өзара мақтана анықтайды. Ерекшелігі сол, олардың арасында өзіміздің жерлестер де бар. Қазақстан құрамасы Нидерланды, Ұлыбритания және Америка құрамаларымен бір топқа түсті. Тіпті аутсайдер саналғанымен осы топтан үздіктердің қатарына кіріп шығудан да дәмесі бар. Ендеше кеттік, мен осы халықаралық жарыс аясындағы қызықты да керекті деген ақпараттармен бөлісемін. Алаңға қарай бет алдық. Мына бір қызықты қараңыз. Бұл Дэвис кубогының жеңімпазына берілетін бас жүлде, яғни бас кубок түпнұсқа. Бір таңғалғаным, әдетте бұндайды жарыс өтетін алаңға әкелмейтін, осылай көшеге қойғаны тіптен бір түрлі, бірақ біз сияқты көрермендерге, теннис жанкүйерлеріне бұл керемет мүмкіндік. Жалпы Дэвис кубогы осы 1952 жылы жасалған екен, содан бері міне 70 жыл өтті. 70 жылдың арасында бұл қолдан қолға, яғни ауыспалы кубок қой, кім жеңіске жетеді, соған табысталып келді. Мына жерде әр қайсының жеңіске жеткен командалар есімдері, солардың аттары жазылған. Бұл кубокты қолмен ұстауға болмайды, тек қана осылай сырттай тамашалап суретке түсе аламыз. Дэвис кубогының матчтары дәл осылай бір минут үнсіздікпен басталады. Яғни 2-ші Елизабетаның қаза болуына байланысты бұнда 10 күн қаралы күн деп жарияланды. Сәйкесінше халықаралық Дэвис кубогы аясында матчтардың барлығы осындай басталады. Енді екі елдің әнұраны орындалады. Міне, кеше емес, алдыңғы күні Нидерландымен алғашқы ойын болды. Одан кейін мына Америкамен ойын өтіп жатыр, иә? Құрама штат, Америка құрама штаттарымен бүгінгі екінші күннің ойыны. Жанкүйерлер неге аз, қазақстандық жанкүйерлер? Негізі барлығы тобымен келді деп ойлаймын. Мүмкін кейбір студенттер сабақтарына дайындалып жатқан шығар. Біз бүгін уақытымызды бөліп, жолдасымыз екеуміз келіп, Қазақстан құрамасын қолдауға ниетімізді білдірдік. Қазақстан! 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 Енді қазақстандық қыз-жігіттерге жайдан жай ренжуге де болмайды шығар. Әркімнің өз таңдауы, өзінің шаруасы бар деген сияқты. Естесіне мен қазір осы олқылықтың орнын толтырып, міне Қазақстанның жейдесін киіп осы жерде дауысым қарылғанша жанкүйерлік етемін. Енді алаңдағы ойынның нәтижесі қалай болатынын білмеймін, бірақ жанкүйерлер арасындағы бәсекеде Қазақстан алда болу керек. Сонымен Қазақстан мен Америка арасындағы кездесудің екі матчында жерлестеріміз есе жіберді. Алғашқы ойында Михаил Кукушкин, одан кейін Александр Бублик қарсыласынан ұтылды. Бұл жалпы есепте біз жеңілдік дегенді білдіреді. Әрине, бұдан кейін жұптық қысым бар, үшінші кездесу, оны да ойнайды. Оның нәтижесі де маңызды, бірақ жалпы алғанда біз ұтылдық. Және не себеп болды, неге осындай нәтиже, ойыншылардың өздері айтып берсін. Соперники были очень тяжелые, но қарсыластар шетінен мықты, ешқандай мүмкіндік қалдырмады. Мен бүгін ұлттық құрамадағы 50-ші матчымды өткіздім. Осында ерекше күнде жеңіске жетіп, қазақ елін қуантқым келген. Бірақ жолымыз болмады. Сонымен қос команда арасындағы матчтар сериясы аяқталды. Есеп 2-1.
Соңғы яғни жұптық сында Қазақстан құрамасы жеңіске жетті. Бұл сында ел намысын қос Александр, яғни Александр Бублик пен Александр Недовесов қорғаған болатын, бірақ бұл жалпы нәтижеге әсер ете алмады. Біз Ақш құрамасына есе жібердік. Дәл осылай алғашқы матчта, яғни Қазақстан мен Нидерланд арасындағы матчта да 2-1 есебі тіркелген болатын. Енді топтық кезең аясында соңғы кездесу бар. Ол жергілікті, яғни Ұлыбритания құрамасымен кездесу. Сол матчтардан кейін барып, жалпы нәтиже белгілі болады. Сәйкесінше топтан шығатын екі команда анықталады. Глазго қаласындағы Дэвис Кубогы 20 қыркүйекке дейін жалғасады. Аслан Қаженов, Жандос Қайролла, Хабар 24, Ұлыбритания.